Қайырлы кеш, эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Аяулым Жолмұқанова. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына қысқаша шолу жасасақ. Өңірде 140-тан астам ауылда әлі күнге дейін интернет жоқ. Егіс алқаптарында интернетпен қамту қажет. Осы және өзге де мәселелер облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың төрағалығымен өткен жиында көтерілді. Петропавлда кардиологиялық орталықта жүрекке бірегей операция жасалды. 72 жастағы науқастың жүрегіне қарамалдың жүрек қабынан жасалған аортоклапан қойылды. Облыстық тарихи өлкетану музейінде жерлес жазушылар мен ғарышкерлеріміздің биылғы мерейтойларына орай шоқтығы биік есімдер атты іс-шара өтті. Түркістан қаласын түркі әлемінің мәдени-рухани орталығы ретінде қалыптастыру жұмыстарының бірінші кезеңі аяқталып, әлеуметтік инфрақұрылымның негізі қаланды. Бұл туралы президент қабылдауында болған аймақ басшысы мәліметті. Өмірзақ Шөкеевтің сөзінше, өңірдегі құрылыс қарқыны 2020 жылмен салыстырғанда 4,1%-ға артқан. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аясында 315 жоба қаржыландырылды. Ал жалпы өңірлік өнім көлемі 4,7%-ға көбейген. Қасым Жомарт Тоқаев Түркістан облысындағы жұмыстарға оң баға беріп, халықпен тығыз жұмыс істеуді күшейтуді тапсырды. Сондай-ақ бүгін Ақордада мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық банк төрағасын қабылдады. Ғалымжан Пірматов инфляцияны болдырмау және бағаның өсуін тұрақтандыру жөніндегі жұмыс жоспарын баяндады. Президентке валюта және ақша нарықтарындағы ахуал, елдің алтын валюта резервтерінің жай-күйі туралы есеп берілді. Ғалымжан Пірматов баға тұрақтылығын қамтамасыз етуге бағытталған ақша кредит саясатының тиімділігін одан әрі арттыру жөніндегі жоспарында ұсынды. Үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжанов Екібастұз қаласына барды. Вице-премьер қиын жағдайға тап болған отбасыларға қолдау көрсету мәселелері бойынша кеңес өткізді. Үкімет басшысының орынбасары тұрғылықты жері бойынша емханаға тіркелген бақылай алатын балалар қозғалысының электронды картасын енгізуді тапсырды. Жиында ұзақ уақыт бойы қоғамнан оқшауланған 4 баланың жағдайы бөлек талқыланды. Қазір оларға жан-жақты қолдау көрсетіліп жатыр. Жұмыс сапары аясында вице-премьер бірқатар білім мекемелері мен өңіраралық кәсіптік орталықта болды. Акиматым областей Городов, Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент. Барлық облыстар мен Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалаларының әкімдеріне бір ай ішінде әлеуметтік медициналық көмекке мұқтаж отбасыларды анықтауды тапсырамын. Қиын жағдайға тап болған отбасыларды жұмыспен қамтуға басымдық беру қажет. Бұл бағыттағы шараларды Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мен әкімдерге тапсырамын. Көлеңкелі импорт ұлғайып, бюджетке салық толық түспей келген. Әсіресе Еуразиялық экономикалық одақ нарығында Қытай тауарларын заңсыз тасығандар көп. Вице-премьер Бақыт Сұлтанов Қырғызстан және Ресей делегацияларымен үш жақты кездесу барысында осылай деді. Жиында салық және кеден қызметтерін тиімді үйлестіру жайы сөз болды. Экономиканы дамыту мақсатында үш ел бақылау шараларын күшейтпек. Импортталатын тауарлардың ілеспе құжатында құны дұрыс көрсетілуі тиіс. Тәуекелі жоғары экспорттаушылар санатын айқындап, мәселені неғұрлым терең пысықтау қажет. Сондай-ақ келіссөздер барысында алдағы жылға үш жақты өзара іс-қимылды жолға қою туралы уағда жасалды. Бірлескен келісімдерді жүйелі іске асыру, кеден салық саласындағы өзекті мәселелерді реттеуге ықпалын тигізеді деген сенім бар. Интернет желісіне қол жетімділікті қамтамасыз ету және тұрғын үй секторындағы өрт қауіпсіздігі мәселесі. Облыстық әкімдікте өңір жетекшісі Құмар Ақсақаловтың төрағалығымен кезекті жиын өтті. Отырыс барысында осы тақырыптар төңірегінде проблемалар көтеріліп, оның шешу жолдары қарастырылды. Бүгінде облыс елді мекендерінің 491-а, яғни 73,3% түрлі технологиялар бойынша интернетке қол жеткізген. Бұл ауылдарда 271 мыңнан астам адам тұрып жатыр. Ал 140-тан астам ауылда интернет әлі күнге дейін жоқтың қасы. Сейчас перед операторами связи правительство. Қазір үкімет байланыс операторларының алдына 250-ден астам тұрғыны бар барлық ауылдарды интернетпен қамтамасыз ету міндетін қойып отыр. Бұл міндет біртіндеп орындалып келеді. Бірақ халқы 250 адамнан аспайтын қазіргі 338 ауылдың 144-і ғаламтормен қамтылмаған. Азамат Байтемировтың сөзіне қарағанда 2020-2021 жылдары тұрғындар саны 250 және одан да көп адамнан тұратын қосымша 70 елді мекен интернетке қосылған. Жалпы бүгінгі күнге дейін 457 ауыл кең жолақты интернетпен қамтылыпты. Алайда жұмыстар әлі күнге дейін тиісті деңгейде атқарылмай жатыр. Себебі мобильді интернеттің сапасы көңіл көншітпейді. Это объясняется тем, что ранее минимальный порог не регламентирован. Бұрын минималды шекті реттелмеген. Енді цифрлық даму министрлігі мобильді интернет сапасының ең төменгі көрсеткіштерін бекітті. Мысалы, 400 үшін
кемінде секундына 5 мегабайт, ал 3G үшін секундына 1 мегабайт. Егер байланыс операторлары сапа параметрлерін сақтамаса, жауапқа тартылатын болады. Солтүстік астықты өңір қазір егістікке заманауи комбайндар шығады. Ал оларды басқару қашықтан жүргізіледі. Сондықтан құмар ірге байлы егіс алқаптарында интернетпен қамтуға жетекен атап өтті. Алайда операторлар мұндай бастамаға сенімсіз қарайды. У операторов никогда не было задачи покрыть. Операторларда ешқашан алқаптарды интернетпен қамту тапсырмасы болған емес. Себебі ол жерлерде тұтыну трафигі тым төмен, сондықтан бұл тиімсіздеу болады. Бұл ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері үшін өте үлкен көмек болатыны сөзсіз. Интернеттің арқасында жұмыс біраз жеңілдемек. Осы арқылы жаңа деңгейге шығуға болады. Бұл ең алдымен экономика үшін өте маңызды. Осы мәселені назарда ұстау керек. Әкімдік отырысында тұрғын үй секторындағы өрт қауіпсіздігі мәселесі де қаралды. Жыл басталғалы өңірде 68 өрт тіркеліпті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 31%-ке төмен. Өңірдің бас құтқарушысы Рамиль Камаловтың сөзіне қарағанда, өрттің 73%-ы тұрғын үй секторына тиесілі екен. Основными причинами пожаров остается нарушение. Негізінен өрт тұрғындардың отты абайсыз қолдануынан, пештерді пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамауынан орын алып жатады. Жалпы біз халықтың әлеуметтік осал топтарына ерекше назар аударамыз. Бүгінде 4000-нан астам жеке тұрғын үй есепке алынған. Онда 16000-ға жуық адам тұрады. Осы күнге дейін тұрмысы нашар отбасыларға көмек көрсету мақсатында 1933 түтін датчигі орнатылды. Бұл жұмыс облыстың 6 ауданында толығымен аяқталған. Тағы бір өткір мәселе, бұл көп пәтерлі тұрғын үйлердегі балкондарда орнатылған тұрғындарды эвакуациялайтын арнайы сатылардың жабық болуы. Алайда пәтер иелері кооперативі төрағаларының немқұрайлығынан тұрғындар оны кесіп тастап жатады. Ал бұл өте қауіпті, себебі өрт болған жағдайда адамдар үйден шыға алмай қалуы әбден мүмкін. Есть соответствующие нормы, требования безопасности. Тиісті нормалар мен қауіпсіздік талаптары бар, оған бағыну керек. Бұл не деген немқұрайлық? Тұрғындар өздерін қауіп-қатерге тігіп отыр ғой. Бұл мәселені назарда ұстаңыздар. Тексеріс жұмыстарын жүргізіңіздер. Бүгінде көп пәтерлі үйлердің кейбірі орталықтандырылған газ жүйесіне қосылмаған. Өткен жылы соның салдарынан 4 өрт оқиғасы тіркелді. Оның кесірінен 4 адам түрлі деңгейде жарақат алып, бір адам мерт болған. Оның басты себебі газ қондырғыларын пайдалану кезінде қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтамау. Нұрбол Балғабеков, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Облыста өткен тәулікте 109 адамнан коронавирус анықталды. Петропавлда 34 адам, Қызылжар ауданында 11, Жамбыл және Мағжан Жұмабаев аудандарында 10 адам инфекцияны жұқтырды. Қалған аудандарда көрсеткіш 10-нан төмен. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, қазір жұқпалы аурулар стационарларында 382 адам ем алып жатыр. Емдеу мекемелері 26%-ке жүктелген, 23 адам жансақтау бөлімшелеріне орналастырылған. Жалпы індет басталғалы өңірде 43144 адам ковид жұқтырса, 40735 адам емделіп шықты. 475 адам қауіпті инфекциядан қайтыс болды. Соңғы тәулікте 2 адам дерттен көз жұмды. Петропавлдағы кардиологиялық орталықта жүрекке бірегей операция жасалды. Емдеу мекемесіне жергілікті мамандардан бөлек Нұр-Сұлтан, Қарағанды, Өскемен, Семей, Орал қалаларынан келген кардиологтар шетелдік әріптестерінің шеберлік сағатына қатысып, жаңа тәсілді меңгерді. 72 жастағы науқастың жүрегіне қарамалдың жүрек қабынан жасалған аорта клапан қойылды. Бұған дейін елімізде синтетикалық протез пайдаланылып келген болатын. Тесу арқылы жасалған күрделі ота кезінде қиындықтар туындағанымен сәтті аяқталды. Ашық ота біздің кардиологиялық орталықта 2011 жылдан бері жасалады. Ол операция жылына 100 операцияға дейін жасайды біздің кардиохирургтар. Бірақ сол науқастардың ішінде жасы үлкен және қарсы көрсетім бар науқастар бар. Сол науқастар бұрын бізде Астанаға бар, болмаса Алматыға, болмаса шетелге барып осы клапанды қойдырып келу керек болатын. Қазір мынау мастер-классты өткізудің арқасында біз бұл науқастарға операцияны өз деңгейімізде жасаймыз деп үміттеніп отырмыз. Биопротезге адам ағзасы тез үйренісіп, қалыпты өмірге жылдам оралады. Ұлыбритания, Германия және Швейцариядан келген мамандар жергілікті дәрігерлерге тесу арқылы ота жасау тәсілін үйретті. Шеберлік сағаты 2 күн бойы жалғасады. Бүгінгі ота сәтті өтті. Мамандардың дайындығы, кардиологиялық орталықтың материалдық техникалық жарақтандырылуы жақсы. Тек болашақта осындай оталар жасалатын болса, орталыққа компьютерлік томограф алу қажет. Бұл диагностикаға және клапан салғаннан кейін науқастардың жағдайы бақылауда ұстау үшін керек. Өзім 5 жылда 500-ден астам жүрек қақпашасы имплантын қойдым. Жалпы ота 40 минутқа шақталған, бірақ алғашқы және шеберлік сағаты болғандықтан ол шамамен 1,5 сағатқа созылды. Тиімділігі енді бұл біріншіден
қан аз кетеді, ауруға ешқандай наркоз ештеңе берілмейді, жүректі атқылмайды, аппарат қосылмайды, атқылмайды, жетпейді. Бұны тамырдан кіріп, сол жасалынады. Бұның енді күрделігі, астоғы күрделігі жоқ. Бұл операцияны біз жылына бір 50-60 операциясы сақтай ойлап отырмыз. Енді оны әрғарата өзіміздің жоспарымызды көрсетеді. Мұндай кардиохирургиялық отағыны шамамен 6,5 миллион теңге тұрады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің аясында науқастарға медициналық қызметтің бұл түрін тегін алуға мүмкіндік туып отыр. Гүлнар Сайлауқызы, Ерлан Қалиев, жаңалықтар қызметі. Құтқарушылар мен тәртіп сақшылары 40 жастағы ер адамды бір тәулікке жуық іздеді. Ер адам салтатпен шығып, адасып кеткен. Түк көрінбейтін бораннан бағытын жоғалтып, кейін қайтатын жолын таппаған. Абырой болғанда ер адам қар құрсауынан өз бетімен шығып, жақын маңдағы елді мекенге келген. Ауыл тұрғынын іздестіруге төтенше жағдайлар бөлімінің аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері жұмылдырылды. Абырой болғанда ер адам ең жақын елді мекенге аман есен жетті. Сонымен қатар 15 ақпанға қараған түні Мағжан Жұмабаев ауданындағы Молодогвардейская ауылының маңында Ақмола облысының үш тұрғыны көліктері сынып жолда 5 сағат тұрып қалған. Учаскелік полиция инспекторы Мұрат Арықов жергілікті шаруашылық басшысына жүгініп, ол көлікті қар құрсауынан алып шығуға техникамен көмектесті. Біз Көкшетаудан Возвышенка ауылына шыққанбыз, көлігіміз жолдан шығып кетті. Төтенше жағдайлар қызметіне жүгінуге тура келді. Олар бізді учаскелік полиция қызметкеріне жіберді. Учаске инспекторы бізге жауапкершілігі шектеулі серіктестік жұмысшыларын жіберіп, олар көлікті қардан алып шықты. Боран қатты болды, жол нашар көрінді. Мұндай ауа райында әрине жолға шықпаған жөн. Солтүстік Қазақстан облысының Шалғай аудандарында боран әлі де ұйытқып тұр. Уәлиханов және Ақжар аудандарындағы облыстық маңызы бар жолдарда бұрын енгізілген қозғалыс шектеулері сақталады. Сегодня остаются закрытыми автодороги. Бүгін Ақжар және Уәлиханов аудандарындағы автожолдар ауа райының қолайсыздығына байланысты әлі де жабық болады. Тұрғындар мен қонақтардан ауа райы туралы келген SMS ескертпелерге құлақ асуды және елді мекендерден тыс жерлерге қажетсіз шықпауды сұраймыз. Ақпанның құбылмалы ауа райы солтүстік қазақстандықтарға жақсы таныс. Сондықтан бұл күндері алыс жолға шықпаған абзал, дейді полицейлер. Аяулым Жолмұханова полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. 14 ақпан күні ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері Петропавл мен Өскемен қалаларында есірткі саудасына қатысы бар 5 ер адамды ұстады. Ұлттық қауіпсіздік комитеті баспасөз қызметінің ақпаратына сәйкес, есірткі саудагерлері өз тауарларын интернет дүкендер арқылы таратқан. Олардан 2 килограмнан астам психотроптық заттар тәркіленді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2022 жылды балалар жылы деп жариялады. Осыған орай Ғабит Мүсірепов атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасында өңіріміздегі балалар әдебиетін дамыту атты дөңгелек үстел өтті. Шараға облысымыздың ақын жазушылары, педагогтар мен мектеп оқушылары қатысты. Шараға балалар әдебиетіне зор үлес қосқан КСРО жазушылар одағының мүшесі Зенелғаби Иманбаевтың қызы Қазақстан журналистер одағының мүшесі Марал Зенелғаби қызы да қатысып, әкесі жайында естеліктермен бөлісті. Зенелғаби Иманбаевтың жазғандары республикалық балалар басылымдарында 1959 жылдан жарық көре бастаған. Пионер, Балдырған журналдарында және одақ көлеміндегі балалар басылымдарында шығып тұрды. Көзі тірісінде ол балаларға арнаған кітабын жарыққа шығаруға үлгермеген. Ол кісіні енді балалар әдебиетіне сіңірген еңбек өте зор. Мына Балдырған журналының әрбір нөміріне шығып жататын әңгімелері. Соның бәрін жинап, 90 жылдығына қарсы мен мынандай кітап басып шығардым. Балаларға арналған қызықты әңгімелер. Бұнда енді сол Балдырған журналына басылғандар, оның өте әдемі-әдемі суреттері болған, соның бәрін осыған бастырып шығардым. Бұған кірмей қалған өзінің архивтер жақтыған бірінші әңгімесін бүгін ала келдім балаларға оқып беруге. Енді ол кісі балаларды өте жақсы көретін,
балалардың мінез құлқын, олардың ерекшеліктерін. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бүгінгі жиынның мақсаты өңірдегі балалар әдебиетіне қалам тартқан ақын жазушылардың шығармашылықтарын насихаттап, жас буынның кітап оқуға қызығушылығын арттыру. Бізде осыған байланысты жылда өткен жыл мысалы балалар әдебиетін дамыту жылда жылы болды. Соған байланысты көптеген шығармашылық кештер, әдеби кештер болды. Сол үрдіс бізде жалғасады. Бұл балалар жылы болғандықтан бірнеше байқаулар ұйымдастырдық. Қазір таңда наурыздың ортасына дейін бізде Ғабит Мүсіреповтің елдің Ұлпан елдің анасы деген эссе байқауы жарияланды. Бұл тоқтаусыз жұмыс. Соны ары қарай дамытып, таныстырып, өзіміздің жергілікті ақын жазушыларымыздың еңбегін елеулі қылу. Сондай ақ шара барысында балалар жылы және Есіл бойында туған тұлғалар атты кітап көрмесі де ұйымдастырылды. Айгерім Құсайынова, Олег Касинов, жаңалықтар қызметі. Петропавлда Ахмет, Ғабит, Сафуан және ғарышкерлеріміз Владимир Шаталов пен Александр Викторенконың биылғы мерейтойларына орай көрме ашылды. Облыстық тарихи өлкетану музейінде шоқтығы биік есімдер атты іс-шараның ашылуына Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің оқытушылары мен колледж студенттері қатысты. Әріптесіміз дайындаған сюжетке назар аударайық. Облыстық тарихи өлкетану музейінде шоқтығы биік есімдер атты көрме ашылды. Бұл жерге биыл мерейтойларын атап өткелі отырған атақты жерлестеріміздің жеке заттары, құжаттары, фотосуреттері қойылған. Мәселен, 22 наурызда Ғабит Мүсіреповтің туғанына 120 жыл толмақ. Көрмеде қазақ жазушысы жайында тың деректер тауып, өзі ұстаған заттарын көруге болады. Бұл жерде экспонаттардың ішінде біз Ұлпан романын айталамыз. Яғни Ғабит Мүсіреповтің бұл Ұлпан романы 19-шы ғасырдың екінші жартысындағы Қазақстан тарихын жаңа жеткізеді. Ұлпан романы 1976 жылы жарық көрген болатын. Осы көрмеге Ұлпан романының түпнұсқасы қойылды. Және басқа да фотосуреттерді жеке құжаттармен танысуға мүмкіндік аласыздар. Тағы бір мерейтой иесі Сафуан Шаймерденов көптеген повестер мен шытырман оқиғалы романдардың авторы оқырманға жақсы таныс. Сонымен қатар биыл қоғамдық саяси қайраткер, ғалым, публицист Ахмет Байтұрсыновтың туғанына 150 жыл толмақ. Ұлы тұлғаның ұмытылмас мұрасы жайында музейдегі көрмеден білуге болады. Мынау өлкеміздің белгілі тұлғалары, қоғам қайраткерлері кезінде өз өмір сүрген кездерінде үлкен іс атқарып, артынан керемет із қалдырған біздің жерлестеріміз, туған күні, яғни мерейтойлық жаңағындай туған күндеріне арналған іс-шараны осы облыстық музейіміз ұйымдастырып отыр. Қай тұлғаны алсақ та бұл ең бастысы осы еліміздің жалпы дамуына, көркеюіне үлес қосып жатса, біреулері тәуелсіздік үшін күресіп жатты. Енді біреулері осы әлеуметтік экономикалық жағдайды көркейтеміз, дамытамыз деп жаңа сол кезеңде өздерінің артынан үлкеніз қалдырды. Жерлес ғарышкерлеріміз Александр Викторенконың сонымен қатар Владимир Шаталовтың мерейтойлары қатарынан келген. Ғарыш кеңістігінің бағындырушылардың өмірлік жолдары туралы толық тануға мүмкіндік бар. Алдия Жылқайдаров, Олег Касинов, жаңалықтар қызметі. Облыс орталығында былғарыдан тігілген сапалы аяқ киім жәрмеңкесі басталды. Өнім Беларусь және Ресей фабрикаларында өндірілген. Әйелдер мен ер адамдарға арналған маусымдық және ортопедиялық аяқ киімдер сөреге қойылған. Арзан бағаға сапалы өнім сатып аламын деушілер теннис орталығына бара алады. Жәрмеңке ақпанның 27-сіне дейін жұмыс істейді. Жамбыл көшесі 82А мекенжайы бойынша орналасқан теннис орталығында бүгін ине шаншар жер жоқ. Бұл жерде Беларусь аяқ киімдерінің жәрменкесі өтіп жатыр. Жәрменке бұған дейін еліміздің 10-ға жуық қаласында болған. Былғарыдан жасалған сапалы әрі арзан өнімге деген сұраныс баршылық. Мәселен, әйелдер аяқ киімі 15 мың мен 45 мың теңге аралығында болса, ерлердікі 22 мың 45 мың теңге көлемінде. Приглашаем вас на ярмарку белорусской обуви.
Жәрменкеде әйелдер мен ерлерге арналған аяқ киімдер ұсындық. Тауарлардың сапасы жоғары. Өнімдердің барлығы да сыйыр мен қойдың терісінен жасалған. Мұнымен қоса ортопедиялық аяқ киімдердің түр-түрі баршылық. Қала тұрғындары талғамдарына сай келетін аяқ киімді таңдап ала алады. Сонда аяқ өндірушілер дертке шалдыққан жандарды, әсіресе шығыңқы сүйектен қиындық көрген әйелдерді де ұмыт қалдырмапты. Я пользователь Инстаграм. Жәрменке туралы Инстаграм әлеуметтік желісінен оқып білдім. Беларус аяқ киімін жақсы білем. Бұған дейін бірнеше рет интернет арқылы тапсырыс берген едім. Сапасы өте жақсы, оның үстіне ыңғайлы. Бүгін өзіме көктемгі етік сатып алдым. На телефоне было это. Жәрменкеге зайыбымды ертіп әкелдім. 8-ші Наурыз мейрамына қарсы көктемгі етік сатып алып, сыйлық жасасам ба деймін. Оның үстіне өзіме де аяқ киім іздеп жүредім. Беларусьтің өнімінің сапасына күмәнім жоқ. Бағалары қолжетімді. Сапалы әрі қолжетімді бағаға аяқ киім іздесеңіз Жамбыл көшесіндегі теннис орталығында орналасқан Беларусь жәрменкесіне келіңіз. Ол күнделікті таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін жұмыс істейді. Жәрменке ақпанның 27-сіне дейін жалғаспақ. Майгүл Сейілбек, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары осында. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болайық.